дамытуда ұсталған қарымды бағыттың нәтижесінде 2001 жылы Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев жарлығымен біздің университетімізге ұлттық деген мәртебесі берілген болатын. Осылайша елбасымыздың сенімді ие болған университетіміз талай табыстарға қол жеткізіп, еліміздің аграрлық саласындағы бірден бір көшбасшы оқу орны болды. Қазақ ұлттық аграрлық университеті бүгінде әлем елдерінің 300 үздік аграрлық университеттерін біріктіретін аграрлық жоғары білім мен ғылымның жаһандық консорциумының мүшесі. Бүгінгі таңда біздің университетіміз тәуелсіз Қазақстанның индустриалдық инновациялық дамуында серпін беретін аграрлық саланың білікті мамандарын даярлайтын негізгі оқу орталығы.